Бағайын ауданда ұстаздар құрметке бөленді. Мерекелік кеште оқушылар алғысын жеткізді. Сондай-ақ аудан әкімі Қайрат Отаров құттықтап лебізін білдірді. Кейін еліміздің дамуына зор үлесін қосып, қоғамдық жұмыстарға белсене қатысып жүрген бірқатар аудан ұстазы облыс әкімінің білім басқармасының құрмет грамотасымен марапатталды. Одан әрі мерекеде қазақ күресінен ұстаз барысы палуандар бәсекесі ұйымдастырылды. Жарыс 3 салмақ дәрежесінде өтті. Ең жоғары салмақта Қарабұлақ орта мектебінің ұстазы Өтен Қуандық жеңімпаз атанды.